шұғыл хабарлама тарады. Тезірек көріп хабардар болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды ең біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылып өтіңіз. Видео астына бірден лайк белгісін басып қойып, видеомызды жақындарыңызға таратуды ұмытпаңыз. Путин өлді деген болжам бар. Қазір оның денесі Валдары резиденциясында сақтаулы. Бірақ бұл хабарламалы жалған болуы мүмкін. Бірақ Ресей президенті бірнеше күннен бері көрінбейді. Осы себепті интернетте көп деген қауесеттер тарап жатыр. Басқа да жаңалықтарды біліңіз келсе, арнамызға жазылып өтіңіз қымбат көрермен. Бізді бақылауды жалғастырыңыз. Ауғаның екінші керемет видеоролик тұрсында толырақ мәліметке ие болды қаласаңыз, видео төмендегі бір ғана лайк және подписка тетімелерін баса кетуді ұмытпаң. Әрбір басқан лайкың үшін Қабатоллаға барғасын ұстау, сізге нәсіп етсін, ал онда біз бастадық. Тоқаевпен бір күнде туған негіздер Қасым және Жомарт есімдер берілді. Негіз ұлдар 17 мамыр күні Ақтөбе қаласында дүние есігін ашқан. 27 жастағы Ақниет есімді келіншек мерзімінен бұрын толғағы келіп перзентханаға түскен. Негізі мамыр айында босануы керек еді. Отбасының егіздерден үлкен үш баласы бар. Айта кетсек, биыл 17 мамыр күні президент Қасым Жомарт Тоқаев 70 жасқа толды.